Сәлем, көп қытала судыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі. Гәкку топтен назарларыңда. Бүгін біз жыл қорытындысын жасайтын боламыз. Әрқайсы өз тақырыптарының үздіктері. Сондықтан орындарға мән бермеңдер. Өйткені барлығы да чемпион. Ал кімдер мықты екенін білгін келсе, экран алдына жайғас. Біз бастаймыз. Алғашқы номинациямыз ол үздік дебют. Оған Black Dial, MD, Mad Men, Зирузылар таласты. Бірақ жігіттер өздерінің джентльмен екенін танытып, орындарын араларындағы аруға берді. Әрине, Зиру бұл атаққа лайықты. Өйткені үнемі шеруімізде алғашқы үштіктен түспей жүрді. Одан қалды, қалғандарына қарағанда екі бейнебаянын шығарды екеуде. Миллион қаралым жинады. Осылайша өзгелерді басып озды. Жылы елдің аузында жүрген жұптар аз болмады, бірақ бейнебаяндағы ең жарасымды жұп ретінде Мақпал мен Батыр жеңіп алды. Өйткені шын сүйемін сені бейнебаянда расымен де шын ғашық екеніне сенесің. Ұрысат, қырлат, татуласат, осынысымен олар талай жүректерді елжіретті. Ай, көзіме жас келіп қалған қараш, қойыңдарш, өздерің қарай беріңдерш. Жылы қазақ киносы жаңа туындылармен толықты, ал оларға түсірілген саундтректерде аз болмады. Бірақ зор фильмде түсірілген бэнд топының ғашық болу бейнебаяны көп қыздардың көздерінен жүрек шығарды. Бәрі бір ауыздан «не деген мимишный» деп қалды. Сондықтан да үздік саундтрек атанды. Әншілердің образдары кейбір бейнебаяндарды ашса, кейбірін құртып тұратыны анық. Бірақ Кәмшат Жолдыбаеваның «Падиша» бейнеклипінде стилистер жақсы жұмыс істеген. Ол кім екен деп отырсаңдар айтайын. Кәмшаттың образын дайындаған сіңілісі Джайрандық Алтынай Жолдыбаева. Сондықтан да апалы сіңілі Жолдыбаевалар үздік атанды. Үздік сценарий. Бұл атаққа көп бейнебаяндарды жатқызуға болар еді. Мысалға Кешудың қалай ғанасын, Мунлайттың мұң құбылуын және де Мақпалдың шын сүйін. Бірақ ең мықты сценарий бар бейнеклип ретінде Ғалымжан Молдағазардың «Сенің жаныңдасы» таңдалды. Расымен де ондағы оқиға қызықты. Сондықтан болар өткен аптада ол шеруімізге қосылмай жатып, төртінші орыннан бірақ шықты. Ендеше жарайсың. Больше и больше набирает популярность казахстанская группа Modern Talking. Boys Band бьет все рекорды. Ең үздік дуэт. Биыл бірге ән айтқысы келген жандар аз болмады. Кейбіреуінің арманы орындалып, үлгі тұтатын әншісімен айтса, кейбірінікі әлі де арман болып жүр. Арманы орындалған жандардың ішінде ең мықтысы ол әрине Айри мен Арай Айдархан. Бір әнге бейнебаян түсіргенімен олары екі қалада таспалады. Бірақ қызықты туынды шыққаны анық. Тіпті хит болды десек те артық айтқандық емес. Көңілімде
2017 жылдың ең үздік тобы. Бұл орынға таласқандар көп болды. Соло, Рензо, Алау, Бен, Блэк Дайл, Мунлайт және 91. Қалғандарын айыппай қойыңш, осылардың арасында нағыз шайқас басталды. Бірақ ең үздік деп әрине Мунлайт танылды. Жігіттер биылдыққа 3 бірдей бейнебаян түсірді. Үшеуі де шерумыздың алдыңғы орындарынан көрінді. Сондықтан да үздік атанды. Ал комменттеріңді қалдырып ұрсуды бастаңдар. Үйге қайтам деп айтпашы, please, жанымда бол, сыйламаған ерекше кис. Amazing love, жіпемеспін, реншетпеспін. Amazing love, ұмытпаспын. Үздік әнші Ару, қыздардың арасында үздік әнші атануға лайықтылар көп. Өйткені әр қайсының орны бірдебе. Кейбірін айтып, енді бірін айтпай қалсам ұят болар, сондықтан да бірден жеңіске кім жеткенін хабарлайын. Ол нағыз хит-вумен Ерке Есмахан. Әнші биыл продюсері Баян Есентаеваның қоластынан кеткені сол еді, бірден түрлі жетістіктерге жетті. Мүмкін бұл қадамын әлде де ертерек бастау керек пе еді? Бірақ ештеңке жақсы, жарайсың. Сен жоқсың, жоқсың. Болмадым сені, сен жоқсың, жоқсың. Іздемейсің мені, сен жоқсың, жоқсың. Бар болсаң қайдасың, сен кімсің, жүрсің қайда? Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ. Сені іздедім, үміт үзбедім. Ақтөбеде жоқ, жоқ, Шымқалада жоқ, жоқ. Сені іздедім, үміт үзбедім. Әнші, бұл атаққа қарабала Нұржан Керменбаев лайықта өткені 2017 жылы Нұржан біраз еңбектенді, тіпті жеке концертін жанды дауыстай берді. Бірнеше хит әндерінде шығарды. Бір сөзбен айтқанда табысты жыл болды қапқарашқа үшін. Сондықтан да үздік. Бұл сөздерден кейін ешкім дау туғыза қояды деп есептемейміз. Себебі оған Керменбаев аталы еңбегімен жетті. Ойдағыдай кейбір күндер болмай қала, сен тартсаңдағы қанша нала, қанша жара, бірақ жалындай біл от боп қайта жанына, дейді саған тілек арнап тұрып алам. Бейнебаян номинациясы бойынша кім жеңіске жеткенін айтпас бұрын нағыз мықтыларды тағы бір атап өтейік. Үздік дебют Зируза. Жарасымды жоқ Мақпал мен Батыр. Бен ең үздік саундтрек түсірді. Стилистермен жақсы жұмыс істеген Кәмшат. Болдыңыздар сценарийді жақсы таңдады. Қуанып бізді балашы. Үздік дуэт Айри мен Арай Айдархан. Мунлайт үздік топ атанды. Үйге қайтам деп айтпашы, please, жанымда бол, сыйламаған ерекше кис. Amazing love. Үздік әнші Ару Ерке. Жоқ, жоқ, сені іздедім, үмітті үзбедім.
Қарабала Нұржан ерлер арасында үздік әнші. В 2017 жылы ең үздік бейнебаян түсірген олы Жанардығы Алва. Туындының басында жерде жатқан әнші біраз жігіттердің назарын аудартса, ортасында Тәуекел Мүсліммен сүйісіп, елді бір шулатып алып. Осылайша Дұғалова жылына бір бейнебаян түсіріп ақ үздік атанды. Жарайсың, Жанар. Аптада әншілер осылайша жайғасса, келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешімен келіспесен, кәдімгідей бұлданлы тіпті шылағың келсе, онда оны өзгер. Ол үшін көнікті кезет сайтына кіріп, қазірден дауыс бер. Көп қырталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гәкку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.